Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен галоген алкандардың нуклеофилді орын басу механизмін қарастырамыз. Жалпы алдыңғы тақырыпта біз галоген алкандарды алуды жазғанбыз. Қазір олардың реакцияларын. Нуклеофилді орын басу. Оның екі түрін бүгін қарастырамыз. SN1 және SN2 механизмдерін. Мынадай реакцияны алатын болсақ. CH3, CH2, бром. Натрий ошпен реакциясында бізде орын басу орын алады. Нәтижесінде бізде не түсіледі? Гидроксото броммен орын алмасып, спирт және тұз түсіледі. Реакциямыз өтін болса, CH3, CH2, OH плюс натрий бром. Осы реакцияны біз мұқият қарайтын болсақ, механизм сызатын болсақ, бірнеше кезеңде жүреді. Ашып жазып жатырмыз бұнда. Бром. Бұнда галоген алкандардың ерекшелігі, галоген алкандарда галоген болғандықтан, оның электртестілігі жоғары, сондықтан ол молекулының ішінде белгілі бір полюстікті қалыптастырады. Нәтижесінде дельта минус, яғни электрон тығыздығы бромға қарай ығысып, оған жалғанған көміртекті электрон дефицит бөлшек қылады. Және оған нуклеофилдің шабуылының ықтималдығы жоғары болады. Бізде нуклеофил гидроксотоп болып табылады. Ерітіндінің құрамында ол бізде мынадай ион ретінде кездеседі. OH минус, натрий плюс. Натрий плюсті жазудың қажет жоқ. OH минустың біз оттектің артық электроны бар, натрийдан келген. Сондықтан онда бізде артық бос шып электрон бар. Осы нуклеофил, яғни мына нуклеофил шабуылдайды. Көміртек, яғни электрон тығыздығы өте төмен, дефицит көміртекке шабуылдайды. Дельта плюс. Шабуыл бромның тұрған позициясынан қарама қарсы жақтан келеді. Себебі бромның электронтестілігі жоғары, оның қасынан өте алмайды. О гидроксотоп қарама қарсы жақтан шабуылдайды. Шабуылдың нәтижесінде бізде аралық өнім пайда болады. Яғни бірінші гидроксотоп келеді. Аралық өнім, яғни бұл бірінші сатысы механизмнің. Аралық өнімде барлық, яғни байланыстар толық үзілмей, бізде мынадай аралық өнім түледі. Екі сутек қалады бізде. Гидроксотоп қосылып, үздіксіздікпен белгілейміз. Яғни үздіксіздік дегеніміз, ол толығымен қосылмаған, бірақ өте қатты жақындаған. Бром үзіксіздікпен, яғни үзілуге дайын деген сөз. Екінші, осы бірінші сатысы. Бұл бізде аралық өнім. Екінші сатыда аралық өнімді қайтадан жазамыз. Гидроксотоп, мында сутек бар, мында бром. Екінші сатыда бізде осы аралық өнімдегі көміртек бром байланысы үзіледі. Себебі көміртек бес байланыс тұра алмайды, бұл аралық өнім ұзақ уақыт тұрмайды, сондықтан бромның байланысы үзіліп, нәтижесінде келесі қосылыс үзіледі. CH3 қалады, CH2 бізде екі сутек қалды. Екі сутек төменгі жақтан гидроксотоп қосылған, жаңа гидроксотоп. Плюс бізде бром, мына жердегі байланыс бізде гетеролитте бөлініп, арасындағы электрондар бромға толығымен кетіп, бром бізде минус ареталған ионға айналады. Нәтижесінде бұл бізде екінші кезең. Енді осы екі реакцияның жылдамдықтарын айтатын болса, естеріңізде болсын, кинетика бойынша байланыстың үзілуі бізде баяу жүреді. Баяу жүреді. Байланыстың қосылуы тезірек жүреді. Үзілуге қарағанда қосылу тезірек жүреді. Осы негізгі ережені біз есте сақтауымыз керек. Енді қараңыздар, бірінші кезеңде реакцияның механизмінде бізде қосылу жүріп жатыр. Яғни ол тез деп қоямыз. Мына механизмнің кезеңі тез болады. Екінші
кезеңде бізде бром, көміртек бром байланыс үзіліп жатыр. Бұл баяу жүреді. Баяу жүргендіктен біздегі реакцияның жылдамдығы екінші кезеңнің реакция жылдамдығына тәуелді. Себебі толық реакция аяқталу үшін біз екінші кезеңді күтуіміз қажет. Бірінші кезеңнің тез болғаны бізге қатты маңызы жоқ. Екінші кезеңнің баяу жүргені бізде толық реакцияның жылдамдығын көрсетеді. Сондықтан баяу реакция, яғни жылдамдықты анықтаушы кезең деп аталады. Сондықтан бізде осы механизмде, осы қосылыстардың реакция нәтижесінде екінші кезеңде орын басу механизмі орын алватқандықтан біз бұны нуклеофилді орын басу SN2 деп айтады екеміз. Яғни мына механизмді SN2 деп айтамыз. SN2 дегеніміз S substitution, N nucleophilic, 2 дегеніміз бимолекулярлы, яғни екінші кезеңде бізде баяу кезең болды. Осы кезде бізде бром байланыс үзіліп, реакция толығымен аяқталды. Дәл осындай реакция, яғни орын басу реакциясына тек қана гидроксотомыз, басқа да нуклеофилдер орын алады. Мысалы, аммиак, бізде азоттың бос жұп электроны бар, цианид ион, сонымен қатар нитроион, NO2-, тағы да басқа нуклеофилдер дәл осындай механизммен жүзеге асады. Сонымен біз бірінші мысалда SN2 механизм қарастырдық. Нуклеофилді орын басу бимолекулярлы екінші кезеңде бізде баяу кезеңі болып жатыр. Қазір сіздермен SN1 механизм қарастырамыз. Сіздермен қазір SN1 механизмін қарастырамыз. Мысалға мына реакция. Гидроксотоппен істеуге де болады, натрий OH қосып, немесе басқа да нуклеофилді алсақ болады, мысалға аммиакты алайық. Аммиакта бізде нуклеофил болып табылады, себебі бос жұп электроны бар, электрон тығыздығы өте жоғары, сондықтан атака жасай алады. Нәтижесінде біз бірінші нәтижесін жасып көрейік, не түсіледі, бізде орын басады, яғни бромның орын басып, CH3, CCH3, CH3, мұнда NH2 келіп қосылады, амин тобы, плюс H бром түзіледі. Енді механизм жазайық. Бірінші сатыда, SN1-дің бірінші сатысында бізде CH3, мұна жердегі C бром байланысы үзіледі. Себебі аммиактың көміртекке шабуылдайтын, егер де көміртек дельта плюс дельта минус болатын болса, көміртекке шабуылдайтын мүмкіндігі өте аз. Себебі оны электр терістілігі, яғни электрон тығыздығы жоғары радикалдар қоршап тұр. Сондықтан кеңістікте бізде, яғни проблема бар, яғни көміртекке шабуылдауға. Егер де оның орнында сутектер болғанда, сутектің көлемі кіші болғандықтан, көміртекке шабуылдау оңай болушы еді. Мұнда бізде метил радикалдары болғандықтан, оған тікелей шабуылдау өте қиын. Сондықтан аммиак нені күтеді? С-бром байланысының бірінші үзілуін күтеді. Нәтижесінде бірінші кезеңде С-бром байланысы үзіледі. Дельта минус, дельта плюс. Және бізде аралық өнім карп-катион түзеді. Байланыс гетеролитті бөлінеді. CH3, яғни мына байланыстың екі электроны бромға кетеді, көміртек электронсыз қалып, карп-катионға айналады. Және бром минус ионына айналады. Бұл бізде бірінші кезең. Екінші кезеңде карп-катионға біздегі неміз шабуылдайды. Нуклеофиліміз. CH3, карп-катион плюс аммиак. Міне, азот шабуылдайды көміртекке. Нәтижесінде, мында бізде азотта 4 байланыс болады,
ол егер де мынаны ашып жазатын болсақ, сутекпен бір байланысын үзіліп, ол азотқа электрон беріледі. Сутек электронсыз шығады, иә? Сонда нәтижесінде CCH3 CH3 CH3 NH2 NH2 бір сутек электронын тастап азотқа беріп, H+ болып бөлінеді. Ол бром минуспен қосылып H бром түседі. Бұл бізде қосалқы өнім, негізгі өнім бізде амин болып табылады. Бұндағы реакциялардың кинетикасын қарайтын болсақ, бірінші кезеңде бізде үзілу болып жатыр, сондықтан бұл баяу жүреді, но тез жүреді қосылу. Сонда бірінші кезең баяу болғандықтан, бірінші кезеңнің жылдамдығы жалпы реакцияның жылдамдығын анықтайды. Сондықтан бұны біз SN1, яғни нуклеофилді орын басу бірінші кезеңде жүріп жатқан баяу реакцияны білдіреді екен. Сонымен оқушылар, SN1 мен SN2-нің ең негізгі айырмашылығы, қарасаңыздар, бұл бізде галоген алкандардың классификациясында. SN2 бізде біріншілік галоген алкан болса, галоген алкан SN2-мен жүретін болса, мынау бізде нешіншілік галоген алкан, оны біз қайдан білеміз? Галогенге жалғанған көміртекке қанша алкил тобы жалғанса, соншалық ол болады екен, е? Яғни мына көміртекке бізде 3 алкил тобы жалған, бұл үшіншілік. Үшіншілік галоген алкан, е? Бізде SN1 механизммен жүреді екен. Сонда үшіншілік болғандықтан мына алкил топтарының индуктивті эффекттері мына көміртекке беріліп, ол байланыстың бром С-бром байланысының оңай үзілуіне септігін тигізеді екен. Қалай ойлайсыздар, енді екіншілік галоген алкан болған кезде, мысалыға, мынадай. Но бізде екіншілік галоген алкан, себебі көміртекке екі алкил тобы жалғанған, ол қай механизммен жүреді, SN1 немесе SN2? Екеуімен де жүреді, шамамен 50-50% ықтималдықпен, сонда SN1 механизммен бір мөлшер жүреді, SN2 механизмінде екінші бөлігі жүреді екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз нуклеофилді орын басу механизмін қарастырдық, екі түрін, SN1 және SN2. Олар бізде біріншілік, екіншілік немесе үшіншілік галоген алкан болуына байланысты, және ондағы механизмдердегі кезеңдердің қайсысы баяу болатын болса, сол арқылы біз механизмнің түрін анықтайды екенбіз. Осымен тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.